Биылдан бастап мүмкіндігі шектеулі жандарға жаңа әлеуметтік төлем беріледі екен. Депутаттардың бастамасымен мүгедектігі бар адамдарға 73 мың теңгеге дейін жәрдемақы қарастырылыпты. Бұл туралы бағдарламамыздың тұрақты айдары Егов куәгер білуге тиіс. Гүлназия Кешжарық, әлеуметтік салаға қатысты жаңалығыңыз көп сияқты ғой. Кешар ғалым, бүгін жаңа әлеуметтік көмек жайлы түсіндіремін. Бұдан бөлек серпін бағдарламасымен оқып келген жас мамандарға тұрғын үй алу үшін 9 миллион теңгені қалай алуға болатын жайлы министрлікпен сұхбат жаздым. Сонымен қатар әлеуметтік желіде қызу талқыланып жатқан 1980 жылдан кейін туғандарға расында зейнетақы тағайындалмай ма маңызды сұраққа жауап бар. Елордада биылдан бастап жаңа әлеуметтік көмек енгізіледі. Бұл туралы жергілікті әкімдік мәлімдеді. Мәслихат депутаттарының шешіміне сәйкес қазан айында атап өтілетін мүгедектер күніне орай жаңа бір реттік көмек тағайындалатын болады. Бұл қолдау тек мүмкіндігі шектеулі азаматтарға ғана тиесілі. Ол көмек биыл бірінші рет беріледі мүгедектігі бар тұлғаларға. Афганистан несінде қатысушыларға биыл 35 жылдығының мерейтойына қарсы 186 мың теңге оқсілге бөлінеді. Және Чернобыльда қатысқан адамдарға бұл деген көмек 45 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Айта кетсем, бұл көмек тек Астана қаласының мүмкіндігі шектеулі азаматтарына ғана төленеді. Жастарға берілетін 9 миллион теңгеге қатысты тақырыпқа тоқталайын. Биыл серпін бағдарламасына 4 мыңға жуық грант бөлінген, оның дені педагогикалық және инженерлік ғылымдар, ақпараттық коммуникациялық технологиялар, ауыл шаруашылығы. Серпін бағдарламасына бұл жерде еліміздің 5 өңірін бітірген мектеп түлектері ғана қатысады. Ол Түркістан облысы, Жамбыл облысы, Қызылорда облысы, Жетісу облысы, Алматы облысы. Мемлекеттік тапсырыс шеңберінде білім алады. Екі рет сол өзі таңдаған университетте білім алу үшін жылына екі рет жол жүру ақысы, пойыз арқылы жол жүру ақысы төленеді. Мемлекеттік серпін бағдарламасымен оқуын тәмамдаған жастардың дипломмен ауылға жобасына қатысуға мүмкіндігі бар. Өздеріңізге белгілі, дипломмен ауылға барған әрбір маманға мемлекет әлеуметтік қолдау көрсетеді. Соның бірі тұрғын үй сатып алуға немесе жер үй салуға жеңілдетілген кредит рәсімдеу. Бүгінде оның көлемі 9 миллион теңгеден асады. Әрбір маманға, ауылға келген маманға 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір реттік көтерме жәрдемақы беріледі. Тұрғын үй салуға немесе сатып алуға арналған бюджеттік кредит. Бюджеттік кредит 15 жылға дейінгі мерзімде жылдық сыйақы мөлшері 0,1% болып табылады. Аудан орталықтарына шамамен 9,2 миллион, және де басқа ауылды мекендерге 7 миллион 400 мың теңге шамасында. Ең бастысы, жас маман 3 жыл дәл осы өңірде жұмыс істеуі шарт. Тағы да бір маңызды тұсы, үй сатып алуға арналған несиені рәсімдеу үшін құжат тапсырып әрі бері жүрудің қажеті жоқ. Электронды цифрлы қолтаңбаңыз болса жеткілікті. Министрлік өз тарапынан Отбасы банкпен бірлесе отырып, бүткіл бюджеттік кредитке өтініш беруден бастап, бюджеттік кредит алуға дейінгі сатының барлығын цифрландырды, автоматтандырылды. Яғни кез келген маманға ол өте ыңғайлы. 2024 жылы 3600 маманға бюджеттік кредит беру жоспарланған. Және де республикалық бюджеттен бұл тарапта 30 миллиард теңге бөлінді. Айтпақшы, алдағы уақытта жобаға түзетулер енгізіледі дейді министрлік, яғни ерлі зайыптыларды бірге жобаға қатыса алады. Бұдан бөлек үй сатып алу үшін бөлінетін қаражаттың көлемін ұлғайту көзделуде. Редакцияға келіп түскен хаттарды оқиық. 1980 жылдан кейін туғандар зейнетақы алмайды деген ақпарат шындық па? Эфир қашан болады деп сұраған екен. Расында әлеуметтік желіде зейнетақыға қатысты ақпаратты өзім де көрдім. Сұрақтарыңызға құзыретті орган жауап берді. 1980 жылы туылған азаматтар 98 жылға дейін еңбек өтілдері болмағандықтан мемлекеттік бюджет есебінен берілетін ортақ зейнетақы төлемін ала алмайды. Бірақ олар мемлекет тарапынан барлық зейнеткерлерге берілетін базалық зейнетақы мен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы жеке шотынан зейнетақы жинақтары есебінен зейнетақы төлемдерін ала алады. Менде әзірге осы. Сенбінің кешінде айна бағдарламасын жіберіп алмаңыз.